қазылып қалпына келтірілмеген жол. Аптасына 2-3 мәрте сөнетін жарық, арнасы бітелген арық. Тараз қаласындағы Тайвань аумағы тұрғындарының басындағы жағдай бұл. Жауапты мекемелерден шарапат көрмеген соң, ондағы халық телернаға келіпті. Шенділер теледидардан көріп, көмек берер деген үмітте. Біздің тілшілер жұртшылықтың жағдайын көріп қайтты. Сүрлім тобын көрген көше тұрғындары ортақ мәселелерін бізге тізбектей жөнелді. Айтуларынша ұзындығы 2 шақырымдай Салауат Юлаев атындағы көше бұған дейін тақтайдай текс болған. Ал қазір әр 15-20 метр сайын мынандай көлденең арықшалар пайда болыпты. Қазтрансгаз мекемесінің тапсырысын орындаушы компания әрүйге жер асты газ құбырларын жүргізіп, қазылған жерлерді қалпына келтірмеген. Тілшілердің мұндағы тұрғындармен кездесуін қайдан естігенін қайдам, бұған дейін бір ретте келмеген мердігер компанияның өкілі де сол мезетте жылдам жетті. Мәселенің шешіліп жатқанын айтып, түсінік беруге тырысты. Бұл асфальтын салынбай жатқан себебі компрессормен бірінші газ бермей тұрып, үрлеп тексеріп аламыз. Қай жерден не озық шығып тұрады, соның бәрін устранить етуіміз керекпіз біз. Егер сразу газ беріп қоятын болсақ, бұл ертең қауіпті жағдай болып қалады біз үшін де. Қайтадан қазуға тура келеді. Ертең кешін уже бұл жақтың асфальтын бәрін сеп беріп кетеді. Әр үйдің тұсына орнатылған мұнадай газ есептегіш құрылғыларда қалай болса солай қойылған деп жұртшылық ашуланып отыр. Жауын шашының суына деп арнайы қазылған көше бойындағы кішкене арықтың ішіне орнатылыпты. Онсыз да күз бен көктемде топан сумен әлек болатын Тайвань тұрғындары енді тіпті не істерлерін білмейді ал. Енді олар қазір арықты бүйтіп қарап жүрмейтін шығар енді былайша айтқанда. Енді ол қазір біз переделка жасаймыз деп айттық, бұны істеп береміз, жылжытып береміз былай қарай. Ал бұл жұмыстардың басты тапсырыс берушісі Қазтрансгаз аймақ мекемесі, қаладағы газ құбырын жүргізу ісінің барлығы қатаң бақылауымызда. Міндетті мойнын алған компания жұмысын дұрыс жүргізбесе, тиісті шаралар қолданылатынын айтады. Халықтан түсіп атқан жалобалар бар. Оны енді жер жұмыстарын жүргізгеннен кейін аздаған уақыт жаңағы ыңғайсыз жағдай болады. Қазіргі таңда газ құбырларын жерге салып бітіріп, енді қазір жаңағы тексеру жұмыстарын аяқтап атыр. Тексеру жұмыстарын аяқталған жердегі жаңағы жер жұмыстарын бітіріп, асфальтты орнына қалпына келтіру жұмыстарын бүгін таңға атқарып жатыр. Бұл жұмыстардың барлығы біздің как жаңағы тапсырыс беруші мекеме ретінде біздің бақылауымызда. Аздаған ыңғайсыз жағдай болып жатса, мен кешірім өтінемін. Салауат Юлаев көшесі тұрғындарының шағымы тек қана бұл жол емес. Мұнда жиі жарық сөніп, халықты әбігерге салатын көрінеді. Осының салдарынан тұрғындардың талай техникасы күйіп кеткен. Ал құзырлы мекемелерге хабарласқанмен олар шара қолданудың орнына бір жапырақ қағаз жауап қайтарумен шектелетін көрінеді. Көше бойындағы электр желілерінің сиқымынау. Қараудың өзі қорқынышты. Бағаналар шіріп, құлауға шақ тұр. Шара Қасымованың жақында ғана 500,000 теңгеге сатып алған тоңазытқышы жиі өшетін жарықтан күйіп тынапты. Бұл холодильник арзан болса, мен ешқандай жауап жасамайтын едім. И светке де барып айттық, заявление тастадық. Айтатындары, біз ештеңке істей алмаймыз. Частный. Сіздер де ештеңке істей алмайсыздар, сотқа берсеңіздер, сотқа бере беріңіздер дейді. Күні бұрын біз свечка дайындап қойым, шындай керек қой. Балалар да уже үйреніп алған, светі ұшты, бітті свечка деп жүгіреді. Талғымен қимылдаса, свет жыбылықтаса, жүгіріп барамыз, осын суырамыз. Басындағы базынасын жарыса жеткізген жергілікті тұрғындар атқамінерлер, бұл жолы біздің проблемамызға назар аударар деген ниетте. Тайвандықтардың мәселесі өз алдына, көбінесе қазылған жерді қалпына келтірмей кететін компанияларға халық тарапынан түсіп жататын шағым көп. Соңына дейін бітпеген мұндай тиянақсыз тірліктер тек бұл аумақта ғана емес, қаланың өзге де көшелерінде баршылық. Сондықтан тұрғындар тарапынан түсетін мұндай шағымдар телеарна тілшілерінің назарында болмақ. Аягөз Тілеуханқызы, Руслан Бегалы, жаңалықтар қызметі.